Барлықтарыңа сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, KZ. Достар, мен қайта Майнкрафтты бастаған болатын. Достар, мен осы ауылда видео түсіретін болам. Мынау мен скинім болады. Міне, YouTube House, YouTube Houseқа кіретін. Достар, міне, YouTube House. Достар, мына жерде Ерко, Ерко жаттыға берсін. Міне, өйстіп YouTube Houseқа кіріп келеміз. Мына жақ осындай бір парта болады, білесіңдер. Мына телевизорды қойып қойсай, аквариум, сол мына тамақ, сол заттар, туалет, оны көрсетпей ақ қояйын. Достар, мынау Ерко KZ-тің бөлмесі. Тазалап тастапты бөлмесін. Е, мына шкафтар толтырып қойып қойыпсың ғой, иә? Так, мынау менің бөлмем, достар. Бүйтіп кірген кезде мына жақта отырып аласың, диванға отырасың да, ана жеміс жидектерден жеп көріп аласың. Мына жақта осындай ойын ойнайсың, сондай ойын жер ғой. Кеме қойып қойған, мына жаққа балықтар секіріп жүреді. Мынау өзімнің компьютерім енді. Бұғанда отырамыз. Мына жақта жүгіремін, тренировка жасаймын өзім. Ұйықтайтын жер. Мынау өздерің білетіндей гардероб. Достар, енді осы ауылда, осы жерде біз видеолар түсіріп тұратын боламыз. Арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Ал келесі видео жақын арада шығатын болады. Ал менімен бірге болған Ердо. Сау болыңыздар, достар.